Оңтүстік Кореяда парламенттің жаңа құрамы бүгін өз жұмысын бастады. 20-шы шақырылымның алдыңғысынан ең басты айырмашылығы 3-1 партия өкілдерінен құралған. Тек бір ерекшелігі депутаттардың басым бөлігі оппозициялық партия мүшелері. Жиында сөз алған ел президенті жаңа парламент пен үкімет бірлесе отырып, еңбек нарығындағы жағдайды реттеу керектігін айтты. Бұған қоса Пак Кын Хэ Солтүстік Корея мәселесіне де тоқталып кетті. Яғни ресми Пхеньян ядролық қаруларынан бас тартпаса, екі жақты диалогтың орнай қоюы екіталай екенін ескертті. Парламенттің 20-шы шақырылымы Солтүстік Кореяға қатысты мәселелерді шешуге сүйелі үлес қосады деп сенем. Себебі Солтүстік Корея тұрғындары да әлемнің басқа елдеріндегіден бейбітшілік пен тұрақтылықта өмір сүргісі келеді. Бұны біз де қалаймыз.